Британ жұртының бізге бергенімен қоса алғаны да көп. Shell, British Petroleum, British Gas секілді компаниялары сонау 93 жылы қазақтың мұнайын игеруге білек сыбана кірісіп еді. Содан берде қара алтын суатынан бас алған жоқ. Қазірде осы алпауыттардың бірі Shell концерні қашаған мұнайын өндіруге атсалысып жатыр. Ресми түрде солтүстік Каспий жобасы деп аталған бұл кеніш Қазақстандағы ең үлкен, ал жаһандағы соңғы 40 жылда ашылған ең ірі кеніш саналады. Ондағы мұнай қоры отандық геологтардың есебінше 4,8 миллиард тонна, ал оператор болжамы бойынша 38 миллиард баррельді құрайды. Маңғыстаудың әйгілі жыршысы Қашаған Күржіманұлының есімін еленген кеніш ең қымбат жобалардың бірі. 116 миллиард ақш доллары салынған. Қашағанның қара алтынын бұрғылау басталса, Қазақстан әлемдегі мұнай экспорттаушы алпауыт бестіктің бірін айналады. Тек кешенді жоспарды іске асыру кешеуілдеп келеді. Бірнеше мәрте кейінге шегерілді. Әуелгіде қашаған дегеру 2005 жылы басталады делінген. Кейін 2012 жылдың соңына ақыры алып жобаны іске қосу осы жылдың күзіне қалдырылды. Норд Каспиан Оперейтинг компания бірлескен операциялық консорциумы басқаратын жобаға қазір 7 компания қатысып жатыр. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы, Eni мен ExxonMobil, Shell және Total компанияларының әрқайсысы қашағанның 16,81% акциясын иемденсе, Inpex компаниясы 7,56%, ал ConocoPhillips консорциумы 8,14%-на иелік етеді. Соңғысы өткен жылы өзіне тиесілі акцияны сататынын айтқан. ConocoPhillips-тің үлесін алуға Қытай мен Үндістан үміттеніп еді. Алайда әлемдегі ең ірі энергетикалық жобаның жаңа үлескері атану оларға бұйырмайтын секілді. Ұлттық компаниямыз Қазмұнайгаздың өзі сатып алуы мүмкін. Айтпақшы, осы аптада Қазақстанның мұнай мен газ саласындағы белді менеджерлері аталмастырды. Президент жарлығымен Ұзақбай Қарабалин мұнай және газ министрі болып тағайындалса, бұл қызметті бұған дейін 3 жыл бойы атқарған Сауат Мыңбаев Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы болды.